пайғамбарымыздың енді өмірбаянын оқып шыққан кісілер біледі ғой. Сөйтіп меккелік кезең қиын болады, кейін мединалық кезеңге келген кезде сөйтіп бірнеше жылдар осы 3-4 жыл өткеннен кейін мұсылмандардың жағдайы жақсара бастайды. Жаңағы біраз жерлер алынады, жаңағы біраз олжалар түседі дегенде сөйтіп сахабалардың үлесіне біраз мал-мүлік бітіп кішкене жағдайлар жақсарған кезде әйелдердің барлығы жиналып келіп пайғамбарымызға айтады: «Ей Алланың елшісі, Аллаға шүкір, бұрынғыдан қарағанда жағдайымыз кішкене жақсарды. Бізге енді кішкене жаңағы азық түлік мәселесі көбейтіп дегендей кішкене жағдайымыз дұрысталса дейміз» дейді ғой жаңағы. Сонда пайғамбарымызға сұраймын, енді мен кішкене андай ғып айтып тұрмын да енді. Сонда пайғамбарымызға сұраймын, әйелдеріне ренжіп әйелдерінен бір айға кетіп қалады. Бір ай. Барлық әйеліне, ол кісінің 11 әйелі болған, бірақ 9 әйелімен бір уақытта тұрған да. Екі әйелі көзінің тірісінде Хадиша анамыздың, екі Зейнеп деген анамыз болған. Соның біреуі көзінің тірісінде қайтыс болған. Сонда барлық әйелінен кетіп қалады дағаны мешітте жатады ғой. Сахабалар, Алланың елшісі не болып қалды? Жүзімізге бармайсыз деп сұрай алмайды ғой. Әдебін көрдіңіздер ма? Өтті әдепті сахабалар. Сонда бірақ іштерінен барлығы ойлап жүр: «Ей, осы Алланың елшісі әйелдерін талақ қылып жіберді ау, бәріне талақ беріп тастады ау, ешқайсысына бармайды ғой» деп сөйтіп ойлаған екен. Сөйтіп қысқасы не керек, бір ай уақыт толық өткен кезде үйіне барып әйелдерін жинайды ғой. Сонда айтады: «Сендер дейді, сендер дейді, егер дейді осы дүниені және оның ләззатын қаласаңдар, келіңдер, мен сендерге біраз дүние берейін, сөйтіп сендерді көркем түрде қалақтарымды беріп қоя берейін» дейді. Немесе ақыретті және оның елшісін қаласаңдар, сендер осы күнде қаласыңдар, жалпы мағынасында. Сонда Айша анамыз енді ол кезде жастау, 14-15 жаста ма екен, Айша апай: «Айша, сен жалғыз өзіңнің шешімді қабылдап қойма, үйіңе бар» дейді. Үйіңе бардағыны әке шешеңмен ақылдасты осы мәселеде, сөйтіп барып шешімді қабылдап айтасың. Айша анамыз айтады: «Бұл хадисер ме?» Айша анам дейді: «Сонда Алланың елшісі дейді, мен сонда осы дүниені таңдайын ба, жөнде ақыретті таңдайын ба мәселесінде дейді, мен сонда әке шешеңмен ақылдасып көремін ба сонда» дейді. «Жөнде Алланың елшісі дейді, мен сізді және ақыретті таңдаймын, ағзамын» дейді осы. Сонда жаңағы кейде қатарынан екі апталап ыстық тамақ жемейді ғой. Енді бір екі күн сапарда жүріп ыстық тамақ ішпесе бір жеп кетесің ғой, бәрі соны ішкің келеді да. Сонда ол кісілер қатарынан екі апта әйелімен қосып бірге жаңағы тамақ ішпей қояды ғой. Сонда өзіңіз ойлаңыз, не деген нәрсе бұл? Алла берген нәрсеге қанағат етті. Яғни пайғамбарымыз сол сәлем әйелдерін сондай қанағатшылдықтан ұстады да. Бірақ енді бізге қалай дейсе, яғни Алла тағала қазір берді ма, не берді, соған шүкір ету да, былайша айтқан кезде шүкір етіп, және Алла тағалаға мысалға ауру келсін, немесе бір қарызға бар, немесе тағы да бір уайым немесе бір қорқыныш келсе әлхамдулилла деп, және сол келген қиыншылықты адамдарға айтпасаң, ашуланып, онда әлхамдулилла бұл разықта сіз тұра береді екенсің да. Мысалға бір кісі ауырып жатыр дейік, ауырып жатқан кісі деп мысалға мына жанына батқан кезде ыңырсиды ғой. Ыңырсу разылықты бұзбайды, разылықты бұзбайды. Егер ол ғалымдар айтады, егер сол ыңырсу арқылы ол оған жаңағы несіне рахат болатын болса, ол ыңырсу берсін. Бірақ сондай бір сөздер айтып, Алла тағаланың ашуына тиетін сөздерді немесе жаңағы ашуланып басқа адамдарға айтса, ол адам жаңағы өзі разы болған Алласына жаңағы сол разылығынан шығып кетеді. Сондықтан әлхамдулилла, Аллаға разы болу, Алладан разы болу деген осы нәрсе.